Да что ж подарить, когда все дорожает? Так не подарить бы людям скидку. На бензин не могу. На доллары тоже. О, могу на рекламу. Народ, веселись, цена обвались до уровня трехлетней давности. Обвал цен на 20% на Рика ТВ, Актубы Радио и в газете «Эврика». С новым 2014 годом! Вот это меня занесло! Ассаламу алейкум, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Бүгін үкіметтің кеңейтілген отырысы барысында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев қаржы министріне мемлекеттік қарызды азайтуды тапсырды. Премьер-министрдің орынбасары Ерболат Досаев пен қаржы министрі Бақыт Сұлтановқа бұл бағыттағы жұмыстарды бақылауға алуды жүктеді. Президент сонымен қатар цифрландыру мәселелерін халыққа көңілінен кеңінен түсіндіруді тапсырды. Президент қабылдаған барлық бағдарламаларда байылғы жолдауда қойылған міндеттерді орындау үкіметтің алдында тұрған басты міндет екенін баса айтты. Нұрсұлтан Назарбаев елде соңғы 2 жылда жемқорлықпен 2200 лауазымды тұлғаның сотталғанын атап өтті. Олардың арасында министрлер мен әкімдер бар. Мемлекет басшысы сондай-ақ үкіметке 4-ші мұнай өңдеу зауытын салу бойынша жедел шешім қабылдауды тапсырды. Ал инвестиция және даму министрі Жеңіс Қасымбекке салынып жатқан жолдардың сапасын мемлекеттің қаражатын қадағалауды тапсырды. Біріккен Араб Әмірліктерінің Қазақстандағы елшілігі Қазақстан азаматтары 10 наурыздан бастап әмірліктерде 30 күнге дейін визасыз жүріп тұра алатынын хабарлады. Бұған дейін Қазақстан сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов 2017 жылы Біріккен Араб Әмірліктерімен барлық төлқұжат түрі бойынша визасыз сапарлау туралы келісім жасалғанын хабарлаған болатын. Келісімді елдің барлық әмірліктері мақұлдауы тиіс. Қазақстан үкіметінің 2012 жылдың 21 қаңтарындағы қаулысы бойынша Біріккен Араб Әмірліктерінің азаматтары Қазақстанда визасыз 30 күнге дейін жүре алады. Алматыда 10 адамнан тырысқақ індет анықталды. Бұл туралы Қазтаг хабарлайды. 8 науқас Алматы тұрғыны, 2-і Үндістан азаматы. 5 аурудан індеттің қауіпті утекті түрі анықталған. Дәрігерлердің айтуынша, бұл жұқпалы аурудан адам өліп кетуі мүмкін. Індет инфекция түскен суды ішкеннен, сонымен қатар жуынғаннан немесе көкөніс, жеміс-жидек, ыдыс-аяқты жуғаннан жұғады. Алматы Дели, Алматы және Алматы Гауа, Алматы әуе рейстері ашылғалы Үндістанға әрі-бері 17 мыңнан астам адам барып келген. Оның 4 мыңнан көбі үндістандықтар. Бүгін Пхенчханда қысқы олимпиада ойындары салтанатты түрде ашылды. Қазақстанның тобын шорт-трекші Абзал Әжіғалиев көтеріп шықты. Қазақстан құрамасы ойындарға 57 жолдама ұтып алған. Ең көп лицензия шорт-трек пен конки спортының еншісінде. Әрқайсысында 12 жолдамадан Қазақстан спорттың 9 түрінен өнер көрсетеді. Олимпиадаға 92 ел қатысып жатыр. 6 ел бірінші рет қысқы ойындарда бақ сынайды. Бәсекеде 15 спорт түрінен 102 жүлде жиынтығы сарапқа салынады. 23-ші қысқы олимпиада 25-ші ақпанда аяқталады. Ақтөбеде қоғамдық көліктерде өзгенің мүлкіне қол салу деректері көбейген. Статистикалық мәліметтерге жүгінсек, қалада ұрлықтың 65% автобустарда жасалған. Бұл туралы бүгін облыстық мәслихаттың кеңейтілген отырысында айтылды. Жиында облыстық жергілікті полиция қызметінің бастығы Қаныбек Жақсығалиевтің есебі тыңдалды. Қоғамдық көліктерде ұрлық азаймай отыр. Автобуста жолаушылардың әмияны, құжаттары мен пластикалық карталары, ұялы телефондарын ұрлау деректері көп. Оның жартысынан көбі ашылмайды. Қалтаға түсушілердің санын азайту мақсатында көлік салонына бейне тіркеу қондырғыларын орнату мәселесі қаралып жатыр. Биыл жолаушылар тасымалмен айналысатын 70 жаңа автобус қолданысқа берілуі тиіс. Бұлардың барлығының салонында бақылау камералары орнатылмақ. Облыстық мәслихат депутаттарының алдында есеп берген жергілікті полиция қызметінің бастығы өңірімізде қылмыс санының 20% азайғанын айтты.
Қылмыстың деңгейі 20%-ға түсіп отқаны бәрімізге мәлім. Яғни 3000 қылмыс былтыр жылы 16 жылмен салыстырғанда кем тіркеліп отыр. Оның ішінде қоғамдық жерде қылмыстың тіркелуі 11%-ға, көшеде 20%-ға тіркеліп отыр. Сонымен қатар тонау мәселесі және де бұзақылық мәселелері қылмыстар былтыр жылмен салыстырғанда төмен түсіп отыр. Сонымен қатар жалпы қылмысты суытпай ашу мәселесі жөнінде жол патрульдік полицияның 12%-ға жоғарылап отыр, мыңға жуық қылмыс ашылып отыр. Учаске инспекторлары қылмыс ашу 15%-ға жоғарылап, 700-ден астам қылмыс суытпай ашып отыр. Көлік иелерін тақырға отырғызып кететіндер көбейген, бұған жүргізушілердің өздері кінәлі дейді полицейлер. Өйткені көбіне дабыл қағу жүйесі жоқ көліктер тоналады. Қалада тіркелген автокөліктің 11 мыңы ғана арнайы тұраққа қойылып жүр. 7 мың жүргізушінің гаражы бар, қалғандары темір тұлпарын кез келген жерге тастап жүре береді. Ювеналдық полицияның қылмыс ашу деңгейі 16 жылмен салыстырғанда 60%-80%-ға көтеріліп отыр. Сонымен қатар кісі өлімі жөнінде 20%-ға төмен түсіп отыр, қарақшылық 4%-ға және де ұрлық мәселесі 21%-ға түсіп отыр. Сонымен қатар ауыр аса ауыр қылмыстың деңгейі түскенменде оның түсіп отыр, оның ашылуы 57-75%-ға дейін жоғарылап отыр. Енді тағы бір мәселе, қазақстанда қылмыстың көпшілігі 65%-ы ұрлық мәселесі, оның ішінен ұрлықтың ішінен пәтер пайызы 22%-ға түсіп отыр. Пәтер ұрлығын түсірмеу мақсатында қарасаңда жалпы 5 мыңға жуық пәтер жаңағыдай күзетке алынып отыр. Жазасын өте орындарынан бостандыққа шыққандардың 1/3-і қайта қылмыс жасайды. Полицейлердің айтуынша бұған жұмыссыз жүруі себеп. Мәселен, былтыр өңірімізде 2000-нан астам қылмысты бұрын сотталған азаматтар жасаған. Былтыр қоғамдық жерлерде мас болып отырған 11165 адам уақытша бейімдеу және детоксикация орталығына жеткізілген. Мәжбүрлі түрде алкогольді ішімдіктен емдеу мекемесіне 300-ге жуық облыс тұрғыны жіберілді. Өйткені адамды жаралау немесе кісі өлтіру қылмыстарының дені мас адамдар жасаған. Жанар Датқызы, Миржан Аманжолов, Тәулік. Бүгін облыстық ішкі істер департаментінде консультативті кеңесі органының жиыны өтті. Онда халыққа қызмет көрсетуші әкімшілік және көші-қон полициясы қызметкерлерінің жұмыстары талқыланды. Бір тергеуші мен бір жедел уәкілдің үстінен түскен арыздар қаралды. Айман Болатқызы. Консультативті кеңесі органына қазір азаматтық тұлғалар төрағалық етеді. Бүгін жиынды өткізген Сейтқали Құлышев жоғарғы оқу орнының профессоры. Кеңесі органы құрамында үкіметтік емес ұйым, бұқаралық парат құралдарының өкілдері бар. Бүгінгі жиынға қатысқандар халыққа қызмет көрсетуші, көші-қон және әкімшілік полициясы қызметкерлерінің жұмысын талқылады. Баяндамашылар әкімшілік полиция бойынша былтыр 142 мыңнан астам қызмет көрсетілгенін айтты. Мемлекеттік қызмет көрсету мерзімдері, құжаттар тізімі қысқартылған. Миграциялық полиция 600 мыңға жоқ мемлекеттік қызмет көрсету арқылы бюджетке 422 миллион 560 мың теңге кіріс келтірген. Установлен система мониторинга, чтобы еженедельно смотреть нарушение сроков и возвраты. Құжаттарды қарау, рәсімдеу мерзімін бұзудың 25 дерегі тіркелді былтыр. Лауазымды тұлғаларға тәртіпті шара қолданылды. 24 дерек бойынша Қазақстаннан қоныс аударушылардың құжаты талапқа сай рәсімделмеген. Қырымтауда осындай 11 жағдай анықталды. Көші-қон полициясының 2 қызметкері тәртіптік жазалды. Алғада 8 заңсыздық тіркелді. Онда да 2 қызметкер жауапқа тартылды. Мәртөкте 5 дерек, Зауыт полиция бөлімінде 1 дерек анықталды. Былтыр ішкі көші-қон бөлімінде жеке куәлікпен төлқұжат алуға 73073 азамат өтініш берген. 2016 жылмен салыстырғанда 8,5%-ға артық. Заңға енгізілген өзгеріс пен толықтыруларға сай тұрғылықты мекенжайы бойынша тіркеуге алынған азаматтар саны күрт өсті. За 12 месяцев 2017 года в гражданство Республики Казахстан принято 1031 иностранцев. Былтыр 1031 шетелдік Қазақстан азаматтығын алды. 2016 жылмен салыстырғанда 39,16%-ға көп. Осыдан 2 жыл бұрын азаматтық алушы шетелдіктер саны 643 адам болған. Азаматтық алушылардың 90% Өзбекстан мен Ресейден қоныс аударушы этникалық қазақтар. Облыс аумағынан тұрақты мекенін сұраған шетелдіктер 565 адам. Ол көрсеткіште 2016 жылмен салыстырғанда 10,11%-ға артық. 2016 жылы 513 шетелдік бізде тұрақтап қалған.
1992 жылдан бері өңірде 42025 шетелді Қазақстан Республикасы азаматтығын алған. Бұдан бөлек облыс аумағында тұрақты мекен етіп жатқан шетелдіктер саны 6977. Олар әлемнің 34 елінен. Тұрақты мекендеушілердің басым бөлігі ресейліктер, 4417 азамат. Одан кейінгі орында Өзбекстан азаматтары 1194 адам, 398 қырғыз, 173 Қытай азаматы бізде тұрады. Қытайлықтардың көбі этникалық қазақтар. Германияның 35, Түркияның 34 адамы бізде тұрып жатыр. Жиын соңында тергеуші және жедел уәкілге қатысты арыз қаралды. Олардың үстінен ұрлыққа қатысты қылмыстық істі дұрыс қарамады деген шағым түскен. Күдікті анықталса да, дер кезінде оған қатысты ешқандай шара қолданылмаған. Кеңесі органы жиында қаралған барлық мәселелерге қатысты шешім шығарады. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Коммуналдық қызмет көрсететін табиғи монополиялар субъектілері мемлекет қатысатын несиелік бюроға міндетті түрде ақпарат беріп отыруы тиіс. Бұл туралы Қазақстан Республикасы табиғи монополиялар және кредиттік бюролар және кредиттік тарихты қалыптастыру туралы заңдарында көрсетілген. Бүгін Ұлттық банктің облыстық филиалында осы тақырыпқа арналған дөңгелек үстел өтті. Кредиттік бюромен келісім шартқа отырмай тұрып, сіздер осы Ұлттық банкінің жаңа алдындағы айтып кеткен қаулыспен бекітілген талаптарға жауап беру үшін бізден заключение дейміз ғой, қорытынды алуларыңыз қажет. Біз негізінде сол бойынша қандай біздің талаптар бар, сол қорытынды қалай алуға болады және арғарата қалай жұмыс істеу керек, сол бойынша бүгін жұмыс істегіміз келіп отыр сіздермен. Табиғи монополия субъектілері мен мемлекеттік кредит бюросы акционерлік қоғам арасында келісім жасалуы қажет. Бұған дейін Ұлттық банктің өңірдегі филиалы субъектілерді мемлекеттік кредит бюросы жүйесіне қосуда жеңілдету мақсатында облыстық және қалалық әкімдікке өзара іс-қимыл механизмін жолдаған. Мектептер мен колледждерде мемлекеттік рәміздерді орналастырудың тәртібі қандай? Облыстық білім және ішкі саясат басқармаларының мамандары бүгін нөмірі 56-шы мектепте директорларға осыны түсіндірді. Міндетті түрде ілінуі керек, міндетті түрде ол кіреберісте жарықтандырылуы керек, ту мен елтаңбаның астынан жарық түсіп тұру керек қараңғы кездері. Сол бойынша жасалынған ішкі саясат басқармасының өздерінің мониторингі бар. Ол мониторинг қазір біздің білім беру ұйымдарының басшыларының мына жиналысында айтылады. Сол бойынша қателіктерді біз болдырмау үшін, осы қателіктерді жою үшін осындай ақпараттық семинарды ұйымдастырып отырмыз. Мемлекеттік рәміздерді дұрыс пайдалану тәртібін біле алмадық. Облыстық ішкі саясат басқармасының бөлім басшысы Арстанбек Төлеев мұны біздің тілшіге түсіндіруден бас тартты. Сондай-ақ мемлекеттік қызметкер қай мектеп пен колледжде ту, елтаңба мен әнұранды орналастыру тәртібінің бұзылғаны жөнінде ақпарат бере алмады. Белгілісі, рәміздерді дұрыс пайдаланбаған білім ордаларына айыппұл салынады. Кешелі бері облыстық жедел жәрдем ауруханасында созылмалы ауру синдромын тосқауылдайтын операциялар жасалып жатыр. Ол үшін Ақтөбеге Астанадағы нейрохирургия орталығындағы орталықтың жетекшісі Рамиль Танкачев келді. Кеше 5 адамға ота жасаған хирургтар тобы бүгін тағы 5 адамға операция өткізеді. Ертеңге де осыншама операция жоспарланған. Сондай-ақ астаналық хирургтар осындағы студент интерн дәрігерлерге шеберлік сабақтарын өткізіп, тәжірибесімен бөліседі. Созылмалы ауру синдромы түрлі себептерден пайда болады. Бірі дәрі-дәрмектен жазылып кетеді, біріне міндетті түрде операция жасатуға жет. Ал кей жағдайда дәрі-дәрмекте көмектеспейді, ал операция жасатуға ешқандай негіз жоқ. Мұндайда созылмалы ауру синдромын уақытша тосқауылдайтын хирургиялық әдіс оңтайлы. Очень много пациентов, которые страдают хроническим болевым синдромом. Теріні тесіп, арнай инені ағзаға енгіземіз. Рентген аппаратынан бақылап қарап отырып, науқастың ауыратын жерін тауып аламыз. Сол жердегі ауру синдромына уақытша тосқауыл қоямыз. Операция 20 минутқа жалғасады. Жарық ауруларына операция кезегінде тұрғандар өте көп. Сондықтан мына жасалып жатқан әдіс бір жағынан жедел көмек. Үнемі бір жерлері қақсап ауырып жүретін адамдар одан бас тартпайды. Электрлі немесе дәрілік препаратпен науқастың ауырады деген жеріне уақытша тосқауыл қойылады. Әсері 6 айдан 1 жылға дейін. Науқас әрі қарай терапияға бағытталады. Аурудан бір жола құтылу үшін асықпай операцияға кезегінде еш қиналмастан күте алады. Облыстық жедел жәрдем ауруханасының бас дәрігері Рахымжан Арстан соңғы уақытта мұндай түрлі жаңа әдістер нәтижелі қолданыста екенін айтты. Бұрында біз тек қана жүрек тамырын қарап коронарография жасайтын едік қой.
Қазір біз ангиография жасап атырмыз. Мидың тамырларын қарап атырмыз. Бітеліп қалды ма, я қан үйіп қалды ма деп. Осы қаңтар айында тромбо экстракция операциясын жасадық. Жаңада енгізілген операция ол әрине мына өт тасын алу. Мысалы бұрында ішті тесіп, я кесіп тасқа баратын едік, қазір фиброгастроскоп дейтін аппарат бар, сол арқылы өңеш асқазан ұлтабарға кіріп, сол ішек жаттан тасты аламыз. Ол жаңа методика, онда наркоз берілмейді. Сондықтан бұрынғы ауруға бөтен дертке байланысты денсаулығы дұрыс болмаса, наркоз бере алмаймыз. Сондықтан осы методика, мысалы халидохоритиаз дейтін ауру бар, тас ана өттің қалтасының өңешіне тұрады, соны алып тастаймыз. Облыстық жедел жәрдем ауруханасы былтырғы жылды жемісті аяқтаған. Өлім жітім салыстырмалы түрде азайды, операциялардың саны көбейген. Ғимаратқа жөндеу жұмыстары жүргізіліп, мекеме қарыздарынан толық құтылған. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Нөмірі 30-да 238 әскери бөлімінде бүгін қайырымдылық акциясы өтті. Бір әскери қызметкердің екі баласына есту аппараты сыйға тартылды. Тағы бір әскери маманның сал ауруына шалдыққан қызына ем алу үшін 200 мың теңгенің сертификаты табыс етілді. Нөмірі 30-да 238 әскери бөлімі қаржы қызметінің офицері Анжела Темірбаева мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отыр. 6 жастағы Сабина туабетті сал ауруына шалдыққан. Аяғына тұрғанмен жүре алмайды. Қазір Сабинаны әкесі оңалту орталығына апарып жүр. Баланы емдеу үшін ер азамат жұмыстан кеткен. Бүгін әскери бөлімде Сабинаның еміне 200 мың теңгенің сертификаты берілді. Бұл ақшаға Сабина ине терапия курсынан өтеді. Министр обороны Восток Ариэльге рахмет компанияның осындай бізге сертификат бергендеріне. Соның иглотерапия бар жоқ, соның бізге тезірек жүреді деп соның. Ал артиллериялық дивизионның офицері Дмитрий Сорокинның екі баласының құлағы естімейді. Эвелина 7, Эдуард 5 жаста. Екеуінің де диагнозы 1. Балаларға кохлеарлы импланттау отасы жасалған. Бірақ мемлекеттік квотамен имплант тек бір құлаққа салынады. Сол себепті ол мен қызға есту аппараты қажет. Құрал қымбат тұрады. Біреуінің құны 230 мың теңге. Есту аппараттарын балаларға демеушілер алып берді. Біздің әскери бөлімде әскери қызметшілердің 6 мүгедек балалары бар. Соның 3 баласына көмек көрсетіліп отыр. Алдағы уақытта да қолдаушылар болып жатса, қалған балаларға да көмек көрсетіледі деген ойдамыз. Мүгедек бала асырап отырған әскери қызметкерлердің отбасына көмектесу бастамасын Қорғаныс министрлігі көтерген. Бас өңірлік қолбасшылығы бұл идеяны қолдап, жергілікті кәсіпкерлерден көмек сұраған. Бұған Восход Орел компаниясы басшылығы үн қатып, бүгін қайырымды іс жасады. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.